Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет армысыздар. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Ресейге жұмыс сапары басталды. Елбасы борты кеше қас қарайған кезде Мәскеуге келіп қонды. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Ресей басшысы Владимир Путинмен кездесіп, халық шаруашылығы жетістіктері көрмесі аумағындағы Қазақстан павильонын аралайды деп жоспарланған. Айта кетейін, былтыр павильонды жөндеу жұмыстары қолға алынып, биыл аяқталды. Сонымен қатар елбасы Мәскеу қаласының 872 жылдығына арналған мерекелік іс-шараларды тамашалайды. Бұдан бөлек бүгін Ресейдегі Қазақстанның мәдениет күндері басталады. Отандық мәдениет қайраткерлері 5 күн бойы Мәскеу сахналарында өнер көрсетпек. Қазақстандық кино туындылар да көрермен назарына ұсынылатын болады. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздары анықталды. Биыл бұл сайыстың бас жүлдесі Тілек Қабыловтар отбасына бұйырды. Отағасы 45 жыл Атырауда ұстаздық қызмет атқарған. Ұл-қыздары да осы мамандықты игеріпті. Бақытты отбасы 8 баланы қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірді. Қазір немере шөбере сүйіп отыр. Халықтың ықыласына бөленген шаңыраққа елімізде құрастырылған шағын автобустың кілті табысталды. Осыдан 14 жылдан бері 6 рет ұйымдастырып отырған мерейлі отбасы ұлттық байқауы біздің елімізге халқымызға берері мол деп есептеймін. Бүкіл Қазақстанның үлгілі отбасыларын тәрбие бағытында бір жерге жинап жаңадан отбасы құрып жатқан жастарға азғантайда болса үлгі болса осы отбасылардың тәжірибесін бала тәрбиесіндегі жастар болашақта өздерін қолданса мәні осыдай болайын. Ал Петропавл қаласында 500 орынға арналған қазақ театры салынып жатыр. Сонымен қатар бұл 20 мәдени нысан күрделі жөндеуден өтеді. Оның дені елді мекендерде орналасқан. Бұл туралы облыстық активтің отырысында хабарланды. Жиын барысында президент жолдауындағы тапсырмалар талқыланып, мәдениет саласына қатысты айтылған тұсына жете мән берілді. Естеріңізге салайық, мемлекет басшысы халыққа жолдауында мәдениет қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайы сын көтермейтінін айтып, осы салада жұмыс істейтін азаматтарға жеткілікті көңіл бөлінбеу әбестік деп бағалаған. Президент білім беру және денсаулық сақтау салаларындағы міндетті әлеуметтік жеңілдіктер мәдениет саласының өкілдеріне де тиесілі болуы керек деген еді. Еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жолдау барысында ең аса көңіл ерекше көңіл аударғаны мәдениет қызметкерлерінің жағдайы туралы. Үкіметке енді жылдан бастап осы еңбекақыны көбейту, тағы да басқа жағдайлар жасау үшін тапсырма берді. Бұл өте көптен бері асыға күткен, армандаған күн деп айтсақ артық болмайды. Ал Қарағандыда дәстүрлі тіл жанашыры сыйлығы табысталды. Бұл марапат мемлекеттік тілді дамытуға үлес қосқан азаматтарға 6 жылдан бері беріліп келеді. Биылғы байқауға 43 адам қатысса, соның 8-і үздік оқытушы, үздік телехабар, жас полиглот секілді түрлі аталымдар бойынша марапатталды. Олардың әрқайсына қомақты ақшалай сыйлық тапсырылды. Ал бас жүлде тіл майталманы сыйлығы филология ғылымдарының докторы Жандос Смағұловқа берілді. Жеңімпаз 1 миллион теңгеге ие болды. Аймақ басшысының айтуынша, өңірде жыл сайын қазақ тілін қолдану аясы кеңейіп келеді. Егер 10 жыл бұрын ұлттық бірыңғай тест тапсыратын оқушылардың тек 40% ғана қазақ тілін таңдаса, қазір бұл көрсеткіш 70%-тен асқан. Балабақшаларда қазақ топтары көбейіп, бүлдіршіндер саны артып келеді. 5 жылдың ішінде тіл тақырыбында 100-ден астам сюжеттер жасадым, және мәңгілік тіл бағдарламасының редакторы болдым, және сырсандық бағдарламасының тілшісі болдым. Бұнда еңбектеріп, әрине жастарға беріп, үлкен бір күш береді жастарға, әрі қарай жұмыс істеуге бір мотивация деп айтсам да болады. Өзге де жаңалықтар. Ақтөбеде физика пәнінің мұғалімінен туберкулез ізі анықталды. Ұстаз дертке шалдыққанын оқу жылы алдындағы жоспарлы тексеру кезінде білген. Қазір ол облыстық туберкулезге қарсы ауруханада тиісті ем-дом қабылдауда. Тілшіміз Мансұр Есқожин әңгімелейді.
Облыс орталығындағы шығармашылық академиясында бұл маман ағымдағы жылдың ақпан айынан бастап еңбек еткен, физика мен астрономия пәндерінің үйірмесін жүргізеді. Жазғы демалыстан кейін қызметіне қайта оралмапты, себебі өкпесінің қабынғандығын оқу жылы алдындағы кезекті тексеру кезінде біледі. Мамандар ұстазды дереу ауруханаға жолдап, эпидемиологиялық қызметке де хабар берген. Оң жақ өкпесінің екінші бөлігінде туберкулез ошағы анықталған, БК минус анықталғаннан кейін жедел түрде ауруханаға жатқызылған. Бүгінгі күнде емін алуда, ешқандай дәріге кері әсері жоқ, жағдайы бір қалыпты. Дәрігерлер туберкулездің бұл түрі жұқпалы емес дейді. Тек дертке шалдыққан азаматқана 8 айға дейін ем алуы тиіс. Белсенді кезеңінде ауруханада жататын болады. Науқастың қасындағы адамдарға ешқандай залал жоқ екендігін санитарлық эпидемиологиялық қызмет өкілдері де растап отыр. Осы жағдай бойынша эпидемиологиялық зерттеу жүргізіліп, байланыстағы жандар анықталды. Ауру жоспарлы алдын алу тексеру кезінде анықталған. Науқас туберкулездің жұқпалы емес түрмен ауырғандықтан айналасындағыларға қауіп тудырмайды. Дегенмен жұқпалы аурулардың алдын алуға бағытталған шараларға сәйкес дертті азаматпен байланыста болған жандар ескертілуі тиіс. Қажет болса тексеруден де өтеді. Алайда физика пәнінің мұғалімі еңбек еткен шығармашылық академиясына санитар мамандардан ақпарат жетпеген сыңайлы. Қазіргі таңда медициналық ешқандай біздің қолымызда құжат келген жоқ ол туралы. Тек қана әлеуметтік желіден осылай естіп жатырмыз. Ақпараттандыру саласы ақсап тұрған санитарлық эпидемиологиялық қызметтен шығармашылық академиясына зерттеу туралы ескерту кеште болса жетуі тиіс. Бірақ бұл жайттың тағы бір түсі белгілі болды. Дертті ұстаз өткен оқу жылында Ақтөбе қаласындағы нөмірі 12-ші орта мектепте де дәріс берген. Алайда бұл туралы қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы мамандары хабарсыз болып шықты. Сондықтан ол жерде зерттеу жұмыстарының жүргізілуі екіталай. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Атырау облысында жүздеген киелі бағалы бекіре балығын заңсыз аулағандар құрықталды. Каспий теңізінің қазақстандық секторына жүргізілген кезекті рейдтік шара кезінде инспекторлар Yamaha 200 маркалы қуатты қос моторлы қайықты тоқтатқан болатын. Тексеру барысында браконьерлерден 92 дана бекіре балығының еті мен 300 метр ау құралы табылды. Қазір аталған оқиға қатысты сотқа дейінгі тергеу шаралары басталды. Жахан жаңалықтары. Дориан дауылы Ақштың солтүстік Каролина штатына жетті. Қазір дүлей жел аймақтың Атлант мұхиты жағалауындағы Хаттерас мүйісінде соғып, солтүстікке қарай жылжып барады. Оның күші бірінші дәрежеге дейін түсіп, жылдамдығы сағатына 150 шақырымды құрап отыр. Бірақ дауылмен бірге келген жауыннан су тасқыны қаупі күшейген. Осыған байланысты билік тұрғындарға барынша абай болуды ескертті. Еске сала кетейік, Дориан дауылы Багам аралдарына жақындағанда ақыш билігі бірнеше штатта төтенше жағдай енгізіп, соңынан оңтүстік Каролина, Джорджия және Флорида тұрғындарын эвакуациялады. Бірақ оңтүстік Каролинада табиғат апатынан 5 адам қаза тауып, 400-ден астам үй жарықсыз қалды. Қазір өңірде дауылдың салдарымен күрес жүріп жатыр. Noise that sounded like a truck. Дауыл соншалықты қауіпті емес шығар, бірақ бізді құйын алаңдатады. Жолдағының бәрін сыпырып өтуде. Өз басым мұндай қатты желді бірінші рет көріп отырмын. Дүлей күштің нағыз өзі кезіккен затты ұшырып әкетеді. Австралияның Квинсленд штатындағы орман өртенді. Қызыл жалын қазіргі уақытта ондаған гектар алқапты шарпып, аспанды қара түтін басты. Оны сөндіруге ондаған маман жұмылдырылды. Бірақ от желдің әсерімен айналаға жылдам жайылып, сөндіруге кедергі келтіріп тұр. Жергілікті басылымдардың мәліметіне сай, табиғи апатқа байланысты шұғыл дабыл жүйесі іске қосылған. Әзірге тілсіз жаудан зардап шеккендер туралы мәлімет түскен жоқ. Белгілісі, өрттен бірнеше үй зардап шекті. Айта кетсек, 2009 жылы Австралия тарихында ең ірі орман өрті орын алған болатын. Сол кезде қызыл жалыннан 173 адам көз жұмып, 414 тұрғын түрлі жарақат алған болатын.
Қытайдың шығысындағы Чжэцзян провинциясында Линлин тайфуны соғып, қала су астында қалды. Табиғаттың тосын мінезінен қала көшелерін су басып, ондаған тұрғын үйге зақым келген. Шаһардың кей аудандарында тасқын су салдарынан мектептер мен балабақша жабылды. Қазір табиғи апат орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Олар жолдарды тазалап, жергілікті тұрғындарға көмек көрсетуде. Синоптиктердің болжамынша, енді тайфун елдің солтүстік бөлігіне беттейді. Осыған байланысты билік өкілдері тұрғындарға ескерту жасап, сақтық шараларын сақтауға кеңес беріп жатыр. Ал халықаралық ғарыш станциясын жұма күні шыққан Федор атты роботы бар ғарыш кемесі жерге аман-есен оралды. Ол Жезқазған қаласынан оңтүстік шығысқа қарай 147 шақырым жерге барып қонды. Айта кетейік, Союз МС-14 кемесі халықаралық ғарыш станциясына тамыздың 22-сі күні ұшырылған. Ондағы экипаждың міндетін Федор деп аталатын робот атқарды. Сапарда Құлтемір ғарыш кемесінің ұшу қауіпсіздігімен байланысты тәжірибелер жүргізді. Бұған дейін Роскосмос басшысы Дмитрий Рогозин мұндай робот келешекте ашық кеңістікте де қолданылатынын мәлімдеген болатын. Әлемнің ең ірі екі экономикасы, АқШ пен Қытай арасындағы сауда тартысы Вашингтонның тағы бір алып ел Үндістанмен арадағы күрделі сауда қарым-қатынасын көлеңкеде қалдырды. Маусым айында Дональд Трамп бұл елге берілген сауда жеңілдіктерінің күшін жойған болатын. АқШ президенті аталмыш қадамын Үндістан өз нарығында америкалық тауарлардың адал саудалануына жол бермейтінмен түсіндірген болатын. Көп ұзамай Үндістанда АқШ-қа қарсы жауапты шаралар қабылданды. Үндістан экономикасы қиын кезеңді бастан кешіріп жатыр. Алдымен АқШ әкімшілігі осы елден жеткізілетін алюминий мен құрышқа баж салығын көтерген. Ал кейін тіпті сауда жеңілдіктерінің күшін жойды. Үндістан да жауап шаралар қабылдап, АқШ-тан импортталатын 28 тауарға баж салығын арттырған. Бұл шамамен 220 миллион долларға бағаланған өнімдерге қатысты болып отыр. АқШ пен Қытай арасындағы сауда тартысымен салыстырғанда, бұл сомалар айтарлықтай көп деп атауға болмайды. Дегенмен Үндістан билігі неліктен ағы әлемдік саудада үлесі аз елді өз нысанына алғанын алаңдауда. Тегі үнді АқШ заңгері Манси Сеттің пікірінше, бұл сауда тартысында қос тарапты ымыраға баратын түрі жоқ. It is not much like in the sense for I think India exports or gets. Жалпы екі ел арасындағы сауда көлемі онша көп емес. 2018 жылы Үндістан АқШ-қа 80 миллиард долларға тауар экспорттаған. Оның тек 5 миллиардына ғана баж салығы салынған жоқ. Бірақ бұл мәселені болашаққа қарап қарастыру керек. Яғни АқШ пен қатынастарында Үндістан сауда мәртебесінің өзгеруі неге әкелетінін ойлану керек. Сондай-ақ мемлекеттегі ішкі жағдай түсіну де маңызды. Қайта сайланған премьер Нарендра Моди елде экономикалық өсімді қамтамасыз етуге бар көңілін салып отыр. Сол себептен Amazon және Walmart жағынан бәсекеге түскен жергілікті компаниялардың мүдделерін қорғау қажет. Екінші жағынан өзге де серіктестермен, ең алдымен шетел инвесторларымен де қарым-қатынастарын бұзып алмау керек. Үлкен 20-лық саммитінде Дональд Трамп пен Нарендра Модидің өткен кездесуден кейін екі ел арасында толыққанды сауда соғысы басталады деген қауіп сейілді. Олар қос тараптың сауда өкілдері жақын арадағы кездесуі туралы келісті. Бірақ сол кезден бастап нақты өзгерістер байқалмайды. Some of the things Mr. Trump is demanding. Мысалы, Дональд Трамп сүт өнімдері немесе Харли Дэвидсон мотоциклдері секілді америкалық тауарлардың бәсекелестігін қамтамасыз еткісі келеді. Ал өз кезегінде Үндістанда дәулеті төмен тұрғындарының көбісі ауыл шаруашылығымен айналысады. Сол себепті бұл саланың елде орны бөлек. Үкімет сүт өндірушілердің мүдделерін қорғайды. Сондықтан Үндістан үкіметі бұл мәселе бойынша ымыраға баратын түрі жоқ. Медициналық құрал-жабдық сияқты өзге салалардың бұйымдары төңірегінде де дау бар. АқШ пен Үндістан арасындағы экономикалық тартыс екі жақты қатынастардың дамуына кері әсер етіп отыр. Халық саны жағынан әлемде екінші орындағы ел АқШ пен сауда қатынастары мен инвестициялардың маңызын жақсы түсінеді. There is some skepticism because both governments. Өкінішке қарай сауда дауы шешілетініне үміт аз. Екі елдің үкіметтерде ұлтшылдық ұстанымда және бір-біріне жол беретін түрі жоқ. Дональд Трамп үшін сайлау науқаны басталады, ал Нарендра Моди жақында ғана сайлауда жеңіске жеткен. Сол себептен жақтастарының мүдделерін қорғауға бар күшін салмақ. Дегенмен жағдай тұрақталатынына сенгім келеді. АқШ пен Үндістанның бұрыннан келе жатқан сауда қатынастары бар. Бәріміз олардың әрі дамуын тілейміз. Ғани Мұқаш, Майра Абдрахманова, Ринат Садыров, хабар 24, Нью-Йорк, АқШ. Мендегі ақпараттар Легосымен тәмәм. Келесі жаңалықтар топтамасымен әріптестерім таныстырады. Демалыстарыңыз сәтті өтсін.